достардың шаттығын еселеп жүремін. Жарыста барамыз, ғарышқа ұшамыз, сахнада жанамыз, тәртіпті боламыз, әдемі жүруге тырысып бағамыз. Адал достар, сіздермен бірге. Адал достар. Ғылым әлде поп музыка? Қыздар, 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 біздің үлкен жаңалығымыз бар. Ол... Жақын арада мега үлкен ғылыми жәрменке өтеді, және біз Зере екеміз оған қатысамыз. Кешір, Зи, мен өзімді ұстай алмай қалдым. Сонымен қандай жобасынасыңдар? Біз бояуыштарды қосып, азотты лазер жасаймыз. Немене? Лазер дегенді білесіңдер ме? Бір түсті фокусталған жарық шоғын жасау үшін... Барлық фотоны бөлшектер бір мезетте бірге қозғалатын жарық шоғы! Сендер бірінші орын алатындарыңа сенімдімін! Әсіресе сендерге қолдау көрсететін керемет команда болғанда. Жарай, орташа балымды көтеру үшін маған бір жоба керек болуы мүмкін. Бірақ біз бәрін тез арада қағып аламыз және 100%-ға оқуға дайынбыз. Өтінем. Жарайды. Рахмет, рахмет, рахмет. Кеттік, жұлдыз. Қайда кеттіңдер? Үйге, киімдерімізді ауыстырамыз. Бұл киімде ғылыммен айналыса алмаймын. Не? Егер менің есебім дұрыс болса, онда біз... Онда біз... Қыздар, мұны дәл қазір істеу керек пе? Кешіріңдер, біздің жаңа музыкалық клипіміз. Ол өте танымал болады. Келесі аптада жарық көреді, сондықтан шаруамыз көп. Ән саламыз. Дедің! Қимылдарымызды қоямыз, киімдерімізді дайындаймыз. Әлгі лазерлік нәрсені тестетіп көреміз, ол да маңызды. Дәл солай. Қыздар, зейін қойыңдар, біз маңызды жұмыс атқарып жатырмыз. Білемін ғой, біз де. Біз клипті келесі жетіде түсіреміз. Бірақ бұларың қалай? Өлең айту мен би билеу соншалықты қиын емес қой. Солай де. Мен олай дегім келмеді. Егер ән айту мен би билеу сондай оңай болса, онда музыкалық клип түсіріп, оны жұмаға дейін интернетке салыңдар. Және клип 50 лайк жинау керек. Жарайды. Егер біз музыкалық клип түсірсек, сендер жәрменкеге дейін осы ғылыми жобаны аяқтап, сыйлық ұтып алуларың керек. Келістік пе? Келістік. Сен дұрыстап ойландың ба? Жеңіс біздікі болады. Бес, алты, жеті, сегіз. Бибилеу неге соншалықты қиын? Олай болмау керек. Ол өте көңілді болу керек. Мүмкін біз бұрыс бірден естеп жатқан шығармыз. Біз сияқты билеудің орнына өздеріңнің билеріңді ойлап табуға тырысыңдар. Жақсы бірдене туралы ойлап, өздеріңді еркін ұстаңдар. Жақсы бірдене? Зертхана! Керемет! Біз не, билеп жатырмыз ба? Жақсы, құрылғыны қосайық. Мүмкін оған көбірек азот керек шығар? Жұмыс істеді!
Енді жұмыс істемейтін болады. Қалайша? Шок! Біз бәрін ретке келтіре аламыз. Біз шай ғана мына нәрсені мына нәрсеге қосып қоямыз да? Перизат! Сені күшін, бәрі бітті. Осы күйе беріле салғанымыз артық. Бірақ мен жай ғана үміттендім, түсінесің бе? Егер еңбектенсем, мен бәрін де жүзеге асыра аламын. Ғылым мен де айналыса аламын деп бәріне дәлелдегім келді. Ол ойым жүзеге аспады. Ғылым ақылды адамдарға ғана арналған. Олай деме. Жақсы, Зейне мен Зереге айтайық. Олар өздерінің музыкалық клиптерін түсіріп болғанына сенімдімін. Қараш, кемпір қосақ. Бұл қалай болғаны? Мынаны көрдің бе? Кәдімгі жарық сәулесі суға түскенде және айнадан шағылысқанда ажырап кемпір қосаққа айналады. Сонда жарық жай ғана бір түсті емес екен ғой. Жоқ, жарық, тек қана жай жарық. О, сенің ойың анықтап қара. Бұл жарқырап жана, құшағың гүлге толады. Ол содан өткен кезде көресің құбырған. Кемпір қосақты. Сен азотты лазер жасай алмайтынды шығарсың, бірақ сен расымен де керемет күштісің. Ал сен әрбір қыз армандайтын ең керемет дарам есің. Кеттік, бұл жерден кетейік. Қалам, қалам, ол сондай керемет. Қаламға қатыстының бәрін жақсы көреміз. Микроскоптар, термометрлер және оптикалық спектрометрлер. Кешірім сұраймын. Жаман емес, бірақ... Бізге ән жазып беретін біреу керек. Қыздар! Ғылымен айналысы сондай қиын, біз берілеміз. Я, бұл тым қиын. Тоқта! Немене? Біз тырысып бақтық, бірақ... Біз сендердің лазерлеріңді құрттық. Тыңдаңдаршы, қыздар! Мен сендер сияқты ғылымда керемет емеспін. Мен ән айтам, би билейм. Мен кез келген нәрсе туралы өлең жазалам. Мысалы, жарық жеті түрлі түстен тұратыны туралы ән де шығардым. Бірақ ғылымға ақылым жетпейді. Сонда сен жарық жеті түрлі түстен тұратыны туралы ән жаздың ба? Ол жарық сәулесінің сынуы және жарықтың көрінетін спектрі. Сен бірдеңені түсіндің бе? Перизат, сен супер ғылыми ән жаздың. Ол екі ғылыми тұжырымдаманы көңілді етіп түсіндіреді. Не деген тапқырлық? Бұл әнмен ғылыми жәрменкеде орын алуға болады. Естідің бе? Мен ғылымды да бағындырдым. Иә, сен ақылдысың, әрі дарындысың. Менікі дұрыс болмады. Ән айту мен бибилеу расымен де қиын. Біздің ойлап тапқан Энджер биімізді көрсең ғой. Қыздар, сендер би ойлап таптыңдар ма? Көрсетіңдерші. Бірақ күлмеңдер. Мәссаған. Жарық, жарық, тек қана жай жарық. О, сенің ойың анықтап қара. Бұл жарқырап жана, құшағың гүлге толады. Ол содан өткен кезде көресің құбырған. Кемпір қосақты. Шәрменкедегі музыкалық бейне баян. Бірінші орын. Дегенімізге жеттік. Қолымыздан келді. Алла! Алла!
Алқаулар олимпиадасы. Мәссаған! Күнтай, бұл жүлделердің барлығы қайдан келген? Бұл бірінші орындар үшін алған жүлделеріміз. Мынау жүгіруден, мынау секіруден, шексіздікке дейін санаудан екі рет. Картоп пен көргіш ойынын жеңіп алғанымыз үшін алғанбыз. Керемет! Жеңіс туралы әңгімелер менің тәбетімді ашып жіберді. Сен тура кубоктан сүт ішіп отырсың ба? Дәл солай, біз кубоктан сүтті таңғы аста, түсте, жеңіс кезінде ішеміз. Ал екінші орындардың жүлделері қайда? Екінші орындар есепке алынбай. Сағаттағы секундтар тәрізді. Жақсы, сендер не туралы сөйлескілерің келіп еді? Оу, біз сендерді жалқау олимпиадаға шақырайын деп келдік. Жалқау олимпиада ма? Жыл сайын жалқауаң жалқау олимпиада өткізіп, өмірдің жайбарақат сәттерін тойлайды. Күні бойы көңілді, босаңсыған сайыстар өтеді. Сайыстар дегенді естігенде бірден келісе кеттік. Тез барайық. Біз бірінші болып жазыламыз. Бірінші болу маңызды емес. Олар бұны жақын арада түсінетін болады. Жалқаулар олимпиадасы. Жалқау олимпиадаға қош келдіңіздер. Бүгін әр түрлі сайыстарға қатысамыз. Бірақ ең маңыздысы, жалқау олимпиадада жеңіс маңызды емес. Соны естеріңнен шығармаңдар. Ең бастысы, достарыңмен көңіл көтеру үшін уақыт табу керек. Бастысы, жеңіс емес пе? Бастысы, уақыт табу ма? Біздің бірінші сайысымыз. Мұрындарыңды ширатыңдар. Иіскеуге дайын болыңдар. Иіс сезу сайысының уақыты келді. Ережелер өте қарапайым. Гүлдерді асықпай иіскеңдер де, олардың иісі қандай екенін егжей-тегжейлі айтып беріңдер. Жеңімпаз мұрын кейпіндегі алтын сыйлық алады. Мяузер, немесе ешқашан. Раушан, гүлдерді иіскеңдер. Ойларыңды түзеңдер. Ал кеттік. Біз дайынбыз. Керемет шапшан екенсіңдер. Біз білеміз. Раушан гүлдердің иісі қандай екенін суреттеп беріңдер. Гүлді? Гүл сияқты. Жарайды, жақсы жұмыс істедіңдер. Менің раушандарымның иісі айлы түнде көгалдағы күлкі жаңғырығы сияқты сезіледі. Менікі кемпір қосақ көзден ғайып болған кездегі жер сияқты аңқиды. Ал біздің гүлдерде неге ондай иіс шықпады? Ләйла, бұл керемет! Раушан гүлдердің шұпар иісін сезе алғаның үшін саған бірінші орын беремін. Рахмет. Тоқтай тұр, бірақ. Уайымдама, алда әлі түрлі тапсырмалар бар. Уақытты көңілді өткізуге тырысыңдар, жақсы ма? Бұл ең маңыздысы. Түсінікті, біз көңілімізді көтереміз. Басқалардан артық шаттанамыз. Біз бірінші болып басқалардан артық шаттанамыз. Шарларды қышақтаңдар, ал кеттік. Қышақтадым. Барынша қатты қышақтады. Бұл қышақтағаның енді тым артық. Біз барлық сайыста бірінші болдық. Бірақ әлі бірде бір кубокты жеңіп алмадық. Мен түсінбей-ақ қойдым. Екеуіңнің көңілдерің көтерілді ме? Біз бәрінен артық көңілденіп отырмыз. Шаттық біздің екінші есіміміз. Тамаша! Жақсы, соңғы сайысымыз енді басталғалы жатыр. Және ол жүгіру сайысы. Жүгіру ме?
жарысымыз менің ең жақсы көретін сайсым – жалқау марафон. Бұл мәре сызғына дейінгі әсерлі, ерекше еліктіретін. Иә, yeah. Жалқауан жылдамдығымен жүретін жарыс. Немене? Ылғалды цементте жорғалаған кәрі жалқауаннан жылдам қозғалатын кез келген қатысушы жарыстан шығарылады. Орындарыңа тұрыңдар. Сонымен шері, бір жыл уақытымыз кетсе де, қазір біз жеңуіміз керек. Құп болады. Оу. Оу. Баста, дайындал, байолаңдар. Мәссіған, олардың жүрісіне қара. Әрен қозғалады. Қалай еліктірмесе де, шілде тапсыру кешін ұйымдастыруымыз керек. 6 сағаттан кейін көрісерміз. 6 сағат па? Бұл деген тым ұзақ қой. Шері, сен ұйықтап қалдың ба? Жартылай ғана, мен мульти тапсырма режимін қостым. Әй, аяқтап болсаңдар, сендерді сауық кеште шақырамын. Бізде торт бар деп айттым ба? Алақай, мен тортты жақсы көрем. Біз ғана қалдық. Біз жеңдік. Олай емес. Жеңу үшін сендер әлі де мәре сызығын кесіп өтулерің керек, бірақ жеңістің кімге керегі бар? Солай емес пе? Ақыр аяғында жалқаулардың олимпиадасындағы ең басты нәрсе өмірдің қызықтарын еске түсіру. Рас айтасың, Зере. Бірақ марапат та өте маңызды. Жақсы, жарай. Сәттілік. Және көңіл көтеруге тырысып көріңдер. Міндетті түрде. Жолымыз болса. Бәрі жақсы. Біз мақсатымызға жақындап қалдық. Мәре, 2 сағаттан соң. Жетіп қалдық. Алақай! Алақай! Олар лимба ойнап жатыр. Бұлары енді артық екен. Тым артық. Бір сағаттан соң. Бізге баяу жүре беру керек. Олар торт жей бастады ма? Менің қарным қатты ашты. Кеш сәтті өткен сияқты және... Айтайын дегенім, біз үшін 6 сағаттық жалқау жүгіріс үшін берілетін қайдағы бір жүлде маңызды ма, әлде достармен көңілді уақыт өткізу маңызды ма? Иә. Тоқта, бұл істеп отырғанымыз ақымақтың ісі сияқты. Әй, арамызға Күнтай мен Шері қосылды. Бір минут көңілдеріңізді бөліңіздер. Енді соңғы жүлдені тапсыруға қалды, және ол басқаларға қарағанда маңыздырақ. Расымен маңызды нәрселерге, уақыт табуды үйренгендерге алтын жалқауан жүлдесі табысталады. Бұл жылы жүлде Күнтай мен Шеріге бұйырды. Жалқау 6 сағаттық жүгірістің орнына достарыңмен көңіл көтеруге шешім қабылдағандарың үшін жүлделі орын алдыңдар. Рахмет. Рахмет. Жүлделер сендер үшін өте маңызды екенін білеміз, бірақ сендер біз үшін өте маңыздысыңдар. Құттықтаймыз. Тездетіп үйге бар, бұл сүлжедені басқа сыйлықтармен бірге шкафыма қойсам екен. Әзілдедім. Бір нәрседен үздік атану өте керемет, бірақ достарыңмен бірге уақыт өткізу одан да жақсы. Бірге қуанып шаттанайық. Фильм Қазақстан Республикалық телерадио корпорациясында аударылып дыбысталды. 2022 жыл.